Еліміздің тарихында үшінші рет өткізіліп жатқан 2021 жылғы санақтың басты ерекшілігі цифрландырылғандығында. Адам санақтан онлайнда өтіп, тоқтатып, өзіне ыңғайлы уақытта қайта жалғастыра алады. Өйткені жүйе тәулігіне 24 сағат бойы қол жетімді. Оған әркім өзінің жеке сәйкестендіру нөмірі арқылы кіреді. Бұл қайталандыруды болдырмайды, дейді мамандар. Үйде компьютеріне интернеті болмаса, тұрғын санақты жергілікті билік әзірлеген білім, медицина ұйымдарының ғимараттарындағы 51 орында тапсыра алады. Балжан Бисенова да жұмыс арасында санақтан өту үшін қалалық статистика департаментінің өз-өзіне қызмет ету бөліміне келіпті. Шымкент қаласының статистика бюросына келіп, халық санағынан онлайн түрде халық санағынан өттім. Өту жолдары оңай. Жақсылап түсіндірді. Мамандар көмектесті. Санақтан барлығымыз онлайннан өтейік. Өте жеңіл. Санақ барысында жалпы 87 сұраққа жауап беру керек болады. Олардың арасында адамның еңбекпен қамтылуы, неке жағдайы, бала туу және тіл білуі туралы сауалдар бар. Кей тұрғындар сауалдардың қазақша нұсқасын адам түсініп болмайды деп әлеуметтік желілерде пікір қалдыруда. Әсіресе сіз қанша тірі бала тудыңыз деген сауал төңірегінде пікірталас өрбуде. Дегенмен олар бекітіліп қойған және өзгертуге жатпайды екен. Бұл мәселеге келетін болсақ, бұл санақтың сұрақтары Біріккен Ұлттар Ұйымының және осы республиканың мүдделі мекемелерімен келісіп, ақылдасып алынған сұрақтар. Сондықтан ол өзгермейді. 2021 жылғы ұлттық санақ 1 қыркүйектен 30 қазанға дейінгі кезең аралығында өтеді. Қыркүйекте санақ онлайн өтсе, қазанда сауалнамашылар үй жайды аралап, қағаз жүзінде толтырады. Айта кетейік, санақтың алғашқы 10 күнде Шымкентте 60 мыңға жуық адам санақ сауалдарына жауап берген. Ботагөз Әбжәлел, Саят Асанханов, Нар Ньюс.